Кеш жарық көрермен тікелей эфирде Астана Таймс студияда мен Қасымхан Талғатұлы және сурда аудармада әрпесім Айсұлу Баядинова. Бүгін көретіндеріңіз. Көпжақты диалогты нығайту орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу Шанхай ынтымақтастық ұйымының алдағы Астана саммиті осындай атаумен өтеді. Қазақстан қандай бастамалар көтереді? Президент сыртқы істер министрлерімен кездесуде айтты. Қолынан келетіндер қонышынан басып демалыс орнын пайда табу көзіне айналдырғандарды көз көрді. Жазғы лагерлер, моншаларда, басқа да балалардың демалысына жарамсыз орындарда ұйымдастырылған болатын. Оны енді биыл оған жол берілмесін. Үкімет басшысы ойдан шығарып емес олқылықты қайталамайық деп ескерту жасады. Кезекті оқу жылы аяқталуына санаулы күн қалды. 4 миллионға жуық оқушы жазғы демалысын қайда өткізеді? Енді рет-ретмен көпжақты диалогты нығайту орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу Шанхай ынтымақтастық ұйымының алдағы Астана саммиті осындай атаумен өтеді. Бұл туралы мемлекет басшысы ұйымға мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерімен болған кездесуде айтты. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев сыртқы саясат ведомствосының басшыларына үлкен үміт артылатынын жеткізді. Себебі аймақтағы бейбітшілікті, қауіпсіздік пен тұрақты дамуды қамтамасыз ету ұйымның негізгі міндеті. Бүкіл адамзат үшін үйлесімді даму мұраттары мен құндылықтарын ұжым болып ілгерілететін уақыт келді. Қазіргі сындарлы кезеңде өзекті мәселелерді шешу үшін мұндай жиындардың маңызы жоғары. Бұған президент ерекше тоқталды. Еліндегі ауыр жағдайға қарамастан Иранның сондай-ақ Беларусь өкілдерінің жиынға қатысуы Шанхай рухын одан әрі күшейтуге ықпалын тигізеді. Қазірдің өзінде біздің ұйымға Еуразия құрлығындағы 10 мемлекет мүше. Бұл елдерде жер шары халқының жартысына жуығы тұрады. Сондай-ақ әлемдік жалпы ішкі өнімнің 1/4 және жаһандық сауда-саттықтың 15% осы мемлекеттерге тиесілі. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының төрағасы ретінде ұйымның әлеуетін одан әрі арттыру үшін бар күш-жігерін жұмсайды. Бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының цифрлық, туристік және энергетикалық салалар бойынша ұйымдастырылған форумдарын қосалғанда 100-ден астам іс-шара өткен. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның бастамалары қолдаған үшін және бірлескен табысты жұмыс үшін ұйымға мүше мемлекеттерге алғыс айтты. Сондай-ақ президент кездесу барысында киберқауіпсіздік, есірткі, терроризм, сепаратизм және экстремизм секілді қоғамдағы өткір мәселелерді көтерді. Зұлым күштерге қарсы күрес ұйымның ынтымақтастығының тұрақты назарында болуға тиіс екенін баса айтты. Өз кезегінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының есірткіге қарсы стратегиясы бойынша жұмыстың аяқталуы, терроризмді қаржыландыру арналарын бұғаттауды қоса алғанда есірткі қауіпіне қарсы күресу үшін өзара қабылданып жатқан шараларды күшейте түседі. Осы жетістіктердің барлығы ұйым кеңестігінде тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөніндегі келісілген және нақты шаралардың айқын дәлелі. Бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына бүкіл әлем көз тігіп отыр. Жасалған жұмыстарға басқа державалар қызығушылық танытады. Саяси мінберлерде ұйымға қатысты көптеген сұрақ қойылады. Мемлекет басшысы ұйымға мүше елдер Азиядағы, Еуразия құрлығындағы жалпы әлемдегі бейбітшілікті, қауіпсіздікті сақтау жолындағы қағидаттарын дәйекті түрде нығайтып жатқанын айтты. Астана декларациясының қабылдануы біздің көзқарасымыз бойынша әлемнің түрлі өңірлеріндегі қақтығыстарды реттеу үшін халықаралық күш-жігерді біріктіруге ықпал етеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының одан әрі реформалау ісіне ерекше мән беру қажет. Шанхай ынтымақтастық ұйымының шарықтауына бар күш-жігерімізді саламыз. Әлемдік аренада бірлігіміздің нығаюы үшін аянбаймыз. Әлемдегі тыныштықты сақтауда біздің ұйым ықпал етуі керек. Соңғы 100 жылда әлемде болып жатқан өзгерістерге қарамастан ұйымның негізгі міндеттерін жүзеге асыру керек. Стратегиялық мақсатымыз пен саяси сенімімізді арттыра беруіміз керек. Президент сыртқы істер министрлігінің қарқынды жұмыстарының нәтижесі Астанада болатын ұйым отырысын табысты өткізуге ықпал ететініне сенімді екенін жеткізді. Сондай-ақ жиын барысында белсенді жұмыс атқарғаны үшін ведомство басшыларына алғыс айтты. Сүндет Оралбек, Астана Таймс. Мемлекет басшысы Астанадағы Иран Ислам Республикасының елшілігіне барып көңіл айту кітабына жазба қалдырды. Онда өз ұлтының ұлы президенті Ибрахим Раиси отанына адал қызмет еткен тұғырлы тұлға. Біз оны парасатты басшы, беделді саясаткер, екі елдің ынтымақтастығын нығайтуға зор еңбек сіңірген қайраткер ретінде әрдайым есте сақтаймыз делінген. Естеріңізге салайық, президент Ибрахим Раиси мен үкімет делегациясының мүшелері тікұшақ апатынан қаза тапқан еді.
Мен халқымның атынан қайғырып көңіл айтам. Президент Ибрахим Раиси мемлекеттің нағыз көшбасшысы болды. Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерінің кездесуінде мен оның дүние жүзіндегі бейбітшілік пен қауіпсіздікке қосқан үлесі айқын екенін айттым. Біз оның Қазақстан мен Иран арасындағы екі жақты байланыстарды нығайтуға қосқан еңбегін бағалаймыз. Әрине, біз оны сағынамыз. Елшілікке сіздің келуіңіз бізге жұбаныш. Менің ойымша президент Раиси айтқандай, екі мемлекет бауырластық және достық қарым-қатынаста. Біздің алдымызда еш нәрсеге қарамастан жұмысты жалғастыру деген үлкен міндет тұр. Тағы да алғыс айтам. Мен сіздің халқыңызға жақсылық, бейбітшілік, денсаулық тілеймін. Маңғыстау өңірінің экономикасын әртараптандырып, жаңа өндіріс орындарын ашу және дамудың тың бағыттарын қолға алу керек. Мемлекет басшысы аймақтың жаңа әкімі Нұрдәулет Қилыбайға осындай міндеттер жүктеді. Сондай ақ Ақтау қаласы мен оның төңірегіндегі елді мекендерді жылумен, ауызсумен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорындардың инфрақұрылымын жөндеп, жұмысты жаңғыртуды тапсырды. Сонымен қатар Каспи су тұшыту зауытының қуатын арттырып, жеке инвестициялар есебінен сумен қамтамасыз ету нысандарын іске қосу қажет деді. Нашақорлар мәжбүрлі түрде есепке қойылады. Бұл туралы Сенат отырысында Ішкі істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы күрес департаменті бастығының орынбасары Бақытжан Әмірханов айтты. Бүгінде ресми ақпаратқа сәйкес есепте нашақорлықпен ауыратын 18 мыңнан астам науқас тұр. Алайда іс жүзінде бұл көрсеткіш 10 есе көп болуы мүмкін дейді мамандар. Жыл басынан бері елімізде 3 мыңға жуық есірткіге қатысты қылмыстық құқық бұзушылық анықталған. Синтетикалық есірткіні әлеуметтік желі арқылы саудалайтындардың да қарасы көбейген. Бүгінде наркоғылмыс кибер кеңістікке шығып кетті. Наркоғылмысты ұйымдастырушылар мен үйлестірушілер көп жағдайда республикамыздан тыс жерде болуы мүмкін. Жыл басынан бері 1400-ге жуық сайт, онлайн дүкендер бұғатталды. Қылмыскерлер IP адрестері мен атауларын өзгертіп, жұмыстарын жалғастырса да, біз бұл құйтырқы әрекеттерге тосқауыл қоямыз. Елдегі балаларға арналған лагерлердің тозығы жетіп, қирауға жақын басым бөлігі кеңес кезінде салынған содан бері жөндеу көрмеген. Ол былай тұрсын, былтыр демалыс орындарында болған оқыс жағдайлар тіпті жаға ұстатады. Алматы облысындағы лагерді саунада ұйымдастырғандар туралы естіген боларсыз. Кейін кінәлілер сотталып, бас бостандықтарынан айырылды. Бұл бір ғана мысал. Осыған ұқсас заң бұзу фактілерін тізсең жалғаса береді. Биыл сол қателікті қайталамас үшін құзырлылар не істейді? Қандай шара қолданып жатыр? Аружан Задабек айтады. Биыл 3 800 000 оқушы оқу жылын аяқтайды. Оның 374 000 бастауыш сыныпты, 341 000 негізгі мектеп тәмәмдайды. Ал 186 000 бала оқу ордасымен қоштасады. Жазғы демалысқа шыққан балалар лагерлерге баралады. Биыл 10 000-нан аса демалыс орнында 3 миллионға жуық оқушы уақытын өткізеді деп жоспарланған. Қазақстан халқына қорының қолдауымен жаздық жолдама жобасы шеңберінде 20 мың бала тегін демалуға мүмкіндік алады. Оның ішінде су тасқыннан зардап шеккен өңірлердің оқушыларына, халықтың әлеуметтік осал топтарынан және көп балалы отбасыдан шыққан ауыл балаларына басымдық беріліп отыр. Есепте бәрі жақсы. Ананы істедік, мынаны істеп жатырмыз деген министрліктің сөзінде мен жоқ. Бір қарағанда бәрінің тамаша екеніне өзіңде сеніп қаласың. Бірақ премьер-министр балалардың жазғы демалысы тиісті деңгейде ұйымдастырылмайтынын ашып айтты. Жұмыс көбінесе есеп беру үшін ат үсті жүргізіледі дейді. Жазғы демалыс кезінде балалардың қауіпсіздігіне толық кепілдік берілуге тиіс екенін ерекше атап өтемін. Мойындау керек, бізде танымдық және мазмұнды іс-шаралар аз. Барының өзі балалар қызығушылығына сай келмейді. Қауіпсіздік пен санитарлық талап туралы жақ ашудың өзі артық. Қолынан келгендер қонышынан басып, жұмыс орнын пайда табу көзіне айналдырған. Былтыр осындай 16 лагер рұқсатсыз жұмыс істеген. Әр лагерге нақты маман бекітіліп отыр. Бүгінде жоспарланған 182 лагердің 163-іне консультация берілді. 45 маусымдық лагерлерге мониторинг жүргізілді. Балалардың бос уақытын ұйымдастыру бір көзбен қарай салатын тақырып емес. Басқа-басқа лагердегі іс-шараларды ұйымдастыру басты мәселеге айналуы тиіс. Министрлік биыл өткен жылдың қателігін қайталамас үшін барымызды салып жатырмыз дейді. Алғашқы нәтиже цифрлық платформа әзірлеу. Ата-аналар осы арқылы балаларының не істеп, қайда баратынын бақылай алады. Бұдан бөлек туризм министрлігімен бірігіп, балаларды тарихи орындарға апару да көзделген. Бұл жобалар мен іс-шаралар балалар мен жасөспірімдерге
жазғы демалысты әртүрлік өткізгі ықпал етеді. Сонымен қатар белсенді өмір салтын сақтауға ел мен әлем туралы білімдерін кеңейтуге көмектеседі. Балалар лагерлеріне қатысты президент нақты тапсырма берген, 2026 жылдың соңына дейін 50 демалыс орны 100 шығармашылық орталық салынуы тиіс. Биыл оның 11-і жұмысқа кірісті. Аружан Задабек, Нұржан Махмутов, Алмашолы Баев, Астана Таймыз. Ал келер жылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеу форматы өзгереді. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек айтты. Бірақ биылғы тестілеу әдеттегі форматты өтуде. Оған 180 мыңнан аса жас түлек қатысады. Ал су тасқына байланысты төтенше жағдай жарияланған 6 өңірдің түлектеріне тест 25 мамырда басталады. Дәл қазір тестілеу орталығында түлектер тексерістен өтіп жатыр, смартфон гаджеттерін тапсырып тестілеу кабинеттеріне кіруде. Бүгін шамамен 120-ға жуық бала сынақ тапсырады, қобалжып тұрғандары байқалады, ата-аналар мен мұғалімдері сәттілік тілеуде. Қобалжу болғанымен түлектердің бойынан еркіндік сезіледі. Еркін форма мен тексеруден кедергісіз өтіп жатты. Тестілеуге ет үйренгендей. Бұған дейін наурызда платный тапсырған сол кезде дайындыққа қатыстым. Енді 70-80-нен жоғары аламын деп ойлаймын. Соған сендім. Математика, физика, сол электротехника және автоматтандыру деген мамандық. Түлекке тестті тапсыруға әдеттегідей 4 сағат беріледі. 120 сұрақ, жоғары бал 140. Жоғары оқу орнына түсу үшін кемінде 50 бал жинау керек. Ал шығармашылық мамандығын таңдайтындар 30 сұраққа жауап берсе жеткілікті. Түлектер тест аяқталғаннан кейін 30 минут ішінде апелляцияға өтініш бере алады. Электронды форматқа өткеннің басты ерекшелігі бала тест тапсырғанда өзінің нәтижесін бірден көре алады. Біз апелляцияға бұрындары келесі күні келіп өтінішті беретін едік. Ал қазір бала егер де сұрақтармен келіспеген жағдайда сол компьютерде тестілеуді аяқтап болғаннан кейін апелляцияға өтініш бере алады. Келер жылы ұлттық бірыңғай тестілеудің форматы өзгеруі мүмкін. Бұл туралы сала министрі Саясат Нұрбек айтты. Жобаны пилоттық режимде іске қосу үшін 50 мың сұрақ әзірленеді. Дайындық жұмыстары биыл басталады. Буквально на прошлой неделе завершился этот. Біз пилоттық жобаны келесі жылы бастаймыз. Жоба форматты бірден өзгертпейді. Бірте-бірте біз сит халықаралық стандартына көшеміз. Онда әр талапкердің өзі тестілеу орнын уақытын таңдайды. Дайындалады, тапсырады, сертификат алады, сонымен оқуға түседі. Мектеп бітіретін оқушылар ұбытыны 5 рет тапсыра алады. Қаңтар, наурыз және тамыз айларында ақыл негізде оқу үшін сынақтан өтеді. Ал негізгі гранттың тесті мамыр, маусым айларында 2 рет болады. Ең үздік нәтижесімен конкурсқа қатыса алады. Сүндет Оралбек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Хабарымыз жалғастырайық. Премьер-министр су тасқын салдарын жою және қалпына келтіру жұмыстары жөнінде мемлекет басшысына есеп берді. Осы уақытқа дейін 61352 адам үйіне оралды. 891 отбасына үйлерін жөндеу үшін 1,9 миллиард теңге көлемінде өтемақы төленген. Сондай-ақ 26 мыңнан астам отбасына 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір реттік төлем беру үшін 10 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінді. Бұл жұмыстар 7 облыста толық аяқталды. Сонымен қатар баспанасы қираған 239 отбасы жаңа үйлер мен пәтерлерге қоныстанды. Қазір 873 үй салынып жатыр. Тұрғындарға аса қажетті дүние мүлік сатып алу үшін 553 мың теңгеге дейін төтемақы төленген. Павлодарда тасқыннан зардап шеккен отбасыларға арналған үйлердің құрылысы аяқталуға жақын, жұмыстың 90% біткен. Енді тек ішкі әрлеу жұмыстары ғана қалды. Маусым айының аяғында қолданысқа берілмек. Ақтоғай ауданындағы Жалаулы ауылы тасқыннан ең көп зардап шеккен елді мекен. Ауылдағы 14 үй су астында қалды. Оның 5-і тұруға жарамсыз болды. Сол себептен де 5 үй салуға шешім қабылданды. Судан зардап шеккен семьяның біреуіміз жанұям бір жолдасының екі бөлмелі үйінде тұрып жатырмыз. Үй салынып жатыр, ризамыз. Әр баспананың ауданы 78 шаршы метрді құрайды. Үйдің еңсесі биік, қабырғасы кірпіштен қаланған. Қыста жылы болу үшін қажетті материалдармен қапталынды. Үш бөлмелі баспанада қажеттінің бәрі жасалынбақ. Жылу жүйесіне ұзақ жанатын пештер қойылады. Құрылыс жұмыстары кестесіне 20 күнге ерте жүріп келе жатыр. Енді әрине біз бірінші жоспар бойынша шілде айында аяқтаймыз деп ойлағанбыз. Солай деп көздеп отырмыз негізі, бірақ жаңа мердігермен сөйлескенде осы маусым айының аяғына дейін аяқтап қаламыз деген ой бар. Құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын, қазір жұмыстың 90% аяқталған. Тек ішкі әрлеу жұмыстары ғана қалды. Ал жарамсыз болып қалған баспаналардың үйлері бұзып алып кетуіне болады. Бірақ бұл жерге қайтадан үй салуға тыйым салынған. Өйткені тасқын қаупі жоғары аумақ болып саналады. Ал ауылда тасқын қайталанбауы үшін сыйымдылығы 200 мың текше метр су сиятын 3 қазан шұңқыр
дайындалып жатыр. Өзгеріс қонар Арман Екіп, Астана Таймс, Павлодар. Ақтөбе облысында су тасқынынан зардап шеккен 273 отбасына үйлерін жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына 821 миллион теңге өтемақы төленді. Одан бөлек мүлкі бөлінген 400 отбасы 164 миллион теңге көлемінде өтемақы алды. Алматы ауданы бойынша 3500-ден астам үйге залал келген. Оның 90%-дан астамы бау-бақша ұжымдарында орналасқан. Бұл жерде усиление, қосымша бандаж, анау фундаменттарын усилять ету жұмыстары, жарларын усилять ету жұмыстары жүргізетін болса, сәйкесінше өтемақы көлемі де оның арта береді, жұмыс көлемі көбейген сайын. Танысқандары, келіскендері келісіп танысып, біз сол күні қаражаттарын тиісті өтемақыларын аударып беріп жатырмыз. Жөндеу жұмыстарын енді өздері жүргізіп жатыр азаматтар. Қазір облыс орталығында үйлері апатты жағдайда деп танылған отбасыларға баспана беру мәселесі де қарастырылып жатыр. Қобда, Ойыл, Әйтекеби аудандарында құрылыс қарқынды, өңірде 645 жаңа үй салынады, 431 отбасы дайын баспанаға қоныстанады. Бүгінгі күнге облыс бойынша 3494 құжат қабылданып, оларға 1 миллиард 117 миллион теңге төлем жасалды. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлері күні. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев салада аянбай еңбек етіп, төл мәдениетімізді дамытуға зор үлес қосып жүрген бір топ азаматты марапаттады. Салтанатты жиын барысында мемлекет басшысы ұлт руханиятын жаңғырту ісіне қатысты жоспарлармен де бөлісті. Президент ең алдымен шараға жиналғандарды кәсіби мерекемен құттықтады. Өз сөзінде мемлекет басшысы мәдениет пен өнерді дамыту еліміз үшін негізгі басымдықтың бірі екенін айтты. Мәдениет пен өнер ел өміріндегі өте маңызды сала. Өнер ұлттың жаны, ал мәдениет рухани келбеті. Бұл қос құндылықты өркениетіміздің өзегі деуге болады. Оны сақтап байыта түсу ортақ парыз. Қызметкерлерге парасат, құрмет ордендері, ерен еңбек үшін медалі табысталып, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрметті атағы берілді. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрметті атағы берілсін. Айсын Жексен Қуанұлы. Мәдениет саласы әрдайым сіздің назарыңызда екені ерекше қуантады. Өнер адамдарына білдірілген қолдау түптеп келгенде тұтас қоғамға жасалған қамқорлық деп түсінеміз. Мұрат Бесенғалиев көп жылдан бері халқымыздың өнерін дәріптеп, одан әрі өсіп өркендеуіне атсалысуда. Болашақта осы игі істерді жалғайтын талантты шәкірт тәрбиелеп жүр. Бүгін оған ерен еңбек үшін медаль табысталды. Мәдениет қоғам өмірінің айнасы, сарқылмайтын қазына, баға жетпес құндылық. Шығармашыл қауым қоғам дамуымен тұтастығы жолында қажырлы қызмет етуге әрдайым дайын. Мемлекет басшысы ұлт руханиятын жаңғырту ісіне қатысты нақты шаралар қолға алынып жатқанын атап өтті. Мәселен, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының ғимараты 2026 жылға дейін толықтай қайта жаңғыртылады. Еліміздегі ең басты үш музейге ұлттық мәртебе беріледі. Соңғы 30 жылда алғаш рет бейінді оқу орындары мен мемлекеттік концерт ұйымдарына музыкалық аспаптар сатып алуға бюджеттен қаржы бөлінді. Бүгінде мемлекет осы маңызды саланың инфрақұрылымын жан-жақты дамытуға баса мән береді. Тек соңғы 3 жылда ел аумағында 700-ден астам ғимаратқа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 168 жаңа нысан салынды. Мәдениет және өнер мекемелерін жабдықтау деңгейі біртіндеп жақсарып келеді. Бүгінде елімізде 8 мыңға жуық мәдениет ошағы бар, онда 64 мыңнан астам қызметкер жұмыс істейді. Мөлдір Жақан, Астана Таймс. Астанада 45 мың бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Соңғы 7-8 жылда қалада мемлекеттік мектепке дейінгі мекеме салынбаған. Қазір мұнда халықтың көбеюіне байланысты туу көрсеткіші артып, былтыр 35 мыңға жуық бала дүниеге келді. Сәйкесінше тәрбие орнына сұраныс артты, қажеттілікті қанағаттандыру үшін елордада жылына 10 жаңа балабақша салу жоспарланып отыр. Балабақшаға кірген әрбір ересектің бір мезетте бала болғысы келетіні жасырын емес. Тәтті тамақ, жылы төсек, қызықты ойындар бала түгілі үлкенді елтіп әкетеді. Қазір тіпті ондағы тәртіппен оқу үрдісі адам қызығарлықтай. Топтағы бүлдіршіндер жаппай жазу, сызумен айналыспайды. Мамандар әр баламен жеке жұмыс істейді. Бала өзі қызыққан топ ішіндегі орталыққа барып, ой өрісін дамытады. Бұл құзіретті орталық деп аталады. Азаматтық дамытушылық орта балабақшадан бастап ұйымдастырылса, ертең үлкен қолдау болашақта балаларға. Кішкентай кезінен әрбір баланың өзінің бойында
қызығушылығы бар. Соны ұмытпау керек. Тәрбиешілер балалардың тілінің анық шығуы, жаттық болуы үшін көп еңбектенеді. Әр бүлдіршінің тұлға болып қалыптасуына барынша оң септігін тигізуде. Астана қаласы бойынша балалардың көбі орыс тілді. Қазақ тіліне тән әріптерді дыбыстады. Кейбір балалар айта алмайды. Сол қазақтың тіліне тән дыбыстарға байланысты жаңылтпаштар көп айтамыз, мақал-мәтелдердің мазмұнын ашып түсіндіреміз. Елордада 100 мемлекеттік және 425 жекеменшік балабақша бар. Жеке мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы 35 мыңнан аса орынға мемлекеттік тапсырыс беріледі. Әр балаға 50 мың теңге. 2013 жылдан бастап біздің балабақша желісі 360 балаға мемлекеттік тапсырыс алды. Қазір балаларды балабақшамен қамтуда кәсіпкерлер өз үлестерін қосып жатса, жеке балабақша иелеріне мемлекет тарапынан көп көмек көрсетіліп жатыр. Алдағы уақытта мемлекеттік балабақшаларда көбейеді дейді жауаптылар. Жыл сайын 10 тәрбие орнын салу жоспарда бар. Алдағы 5-6 жылдың ішінде қалада 60 мемлекеттік балабақша салуды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда оның жобалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның біразы мемлекеттік бюджеттің есебінен, біразы жеке кәсіпкерлердің есебінен де салынатын болады. Сондай кадр мәселесі де назарда. Балабақша мамандарын даярлауға мемлекеттік тапсырыс көбейген. Динара Жақсыбайқызы, Ернұр Қалелов, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Елімізде әр адам күніне орташа есеппен 4 кесе шай ішеді. Сондықтан болар әлемде ең көп тұтынатын 10 елдің қатарына кірдік. Самауырынан шай ішіп шөлді қандыру қанымызға сіңгендіктен бұған ешкім таңғалмаз. Бестің шайын ішпесе бас ауыратын әріптесім Айдана Қайрат халықаралық шай күніне байланысты бейне материал әзірледі. Сексеуілмен самауырын қайнатып, түтінін бұрқыратып, қоюлап тұрып шай ішсем шіркін. Қиялға беріліп отырып, ауылдың емес, бестің шайын сағынып барамын. Қызылшоқ болмаса да, тоққа қайнатып, түсауа бір шынаяқ шай ішемін. Әжемнің қызы болғасын ба, құмарлығым қалып қойған. Мен секілді шай ішпесе бас ауыратын адамдар аз емес, әсіресе үлкендер. Қазақстан әлем бойынша шайды ең көп тұтынатын 10 елдің қатарына кіруі сөзіміздің дәлелі іспетті. Негізі шай елімізде қонақжайлықтың, достықтың, дипломатияның белгісі. Оған дәлел ақыштың Қазақстандағы елшісі Дэниел Розенблюм. Өзіміз отырып шай ішейік деген танымал сөзді айтып, әлеуметтік желіде мерекемен құттықтады. Ал енді өзіміз отырып шай ішейік. Әр адам күніне орташа есеппен 4 кесе шай ішеді. Жан басына шаққанда бұл көрсеткіш Англия, Австралия, Канада, Жапония, Америка мемлекеттерінен 2 есе жоғары. Керісінше шайды ең көп өндіретін мемлекеттің бірі Үндістанда шай ішу көрсеткіші бұлардан әлде қайда төмен. Жалпы ел тұрғындарының 99% күнделікті шай ішеді. Түрлері өте көп. Тиісінше талғаммен тұтынатындар артқан. Этнических видов напитков. Шай жапырақтарының қара және жасыл түстеріне қашан да сұраныс көп. Дегенмен адамдар түрлі әдіспен қайнатылатын шайларды да жиі алады. Шай түрлі бактерияларды өлтіре алатын күшке ие. Қытай медицинасы да шайды уланған адам ағзасына емдеуге пайдаланған. Онымен ауыр тері жарақаттарын емдеп, дене еңбегімен шұғылданғанда сергу үшін ішкен. Негізінен ол сүзек, дизентерия тәрізді аса қауіпті бактерияларды жояды. Қан құрамын, жүрек жұмысын жақсартып қана қоймай, бүйрекке тас байлануын болдырмайды. Приходят, я стараюсь как можно больше. Жүрек ауруымен ауыратын адамдарға көбіне түймедақ жалбыз шайларын ұсынамыз. Қан қысымы кезінде түрлі жеміс жидек қосылған шай түрлерін ішкен пайдалы. Шайдың түсі қанық болу үшін 82-83 градустан асырмаған дұрыс дейді мамандар. Айдана Қайрат, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Астанада «Таза Қазақстан» акциясына мәдениет және өнер қызметкерлері де атсалысты. Акция аясында өнер майталмандары ағаш егіп айналаны тазартты. Биыл елордада 1 миллионға жуық ағаш егу жоспарланған. Республикалық «Таза Қазақстан» акциясына Астана қаласы мәдениет басқармасына қарасты 13 мекеменің қызметкерлері қатысты. Шаһардың сұлу келбетін сақтау баршамыздың ортақ міндетіміз дейді олар. «Таза Қазақстан» республикалық экологиялық акцияны жүзеге асыру мақсатында және Астана қаламыздың, елордамыздың көркеюін мақсатында осындай экологиялық акция ұйымдастырдық. Яғни ағаштар отырғызамыз бүгін мәдениет қызметкерлерімен, жұлдыздармен деп айтсақ болады.
Сонымен қатар, бұйыл жалпы Астана қаласында миллионға жуық ағаш отырғызу жоспарланған. Мәдениет қызметкерлері бүгін мереке күні акцияға қатысуды жөн көрдік дейді. Олар осылайша бас қаланың көркеюіне үлестерін қоспақ. Бүгін бізде мына Таза Қазақстан акциясын қолдау мақсатында Астана қаласындағы өнер адамдары келіп, осы жерде бүгін ағаш отырғызуды ұйымдастырып жатырмыз. Бұл бүгінгі таңда бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Астана қаласы әкімдігіне қарасты мәдени мекемелердің барлық қызметкерлері шықты. Сонымен қатар біздің Максим Горький театрының да әртістері осы жерде. Таза Қазақстан деген акция көптен бері болып атыр. Менің көңіліме өте ұнайды. Өйткені бұл Астана. Астанаға бүткіл әлем қарайды, сондықтан бұндай қаламыз үнемі тазалықта болу керек. Мәдениет және өнер қызметкерлері мұндай игі шара жалғасын табатынын жеткізді. Бас қаланың ажарлы келбетін сақтау баршаға ортақ міндет. Өлке Мұрзабек, Олег Федоров, Астана Таймс. Елордада 11 елдің елшілері арасында 9 құмалақтан жарыс өтті. Шараға дүниежүзілік 9 құмалақ федерациясы мұрындық болды. Сондай-ақ интеллектуалды ойында бірнеше әлем чемпионы да өзара бақ сынасты. Ұйымдастырушылар бұл қыркүйек айында өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына қолдау дейді. Айта кетейік, 2020 жылы ЮНЕСКО 9 құмалақты адамзаттың мәдени мұрасы тізіміне қосты. Қазір біздің Қазақстанда 210 мыңнан астам адам тұрақты түрде тоғызқұмалақ үйірмелерінде айналысып жүр. Міне, бұның барлығы тоғызқұмалақтың жаңа деңгейге шыққанын көрсетеді. Ал енді елшілер арқылы біз оны одан сайын кеңірек насихаттамақпыз. Қостанайда Аманат партиясының кедергісіз келешек жобасы аясында балаларға арналған инклюзивті спорт фестивалі өтті. Жарысқа 100-ге жуық мектеп оқушылары қатысты. Тобыл өңірінде тұңғыш ұйымдастырылған игі шараға партия жанындағы әйелдер қанаты мен Қазақстан халқы ассамблеясы мұрындық болды. Тең мүмкіндіктер спорт фестиваліне облыстың 3 қаласынан және 9 ауданынан 100-ге жуық жасөспірім қатысты. Олар спорттың 3 түрінен бақ сынасты. Ерекше күтімдегі балалар арасында өткен байқаудың мақсаты өскелең ұрпақтың өнерін насихаттау. Мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға бейімдеу, кедергісіз орта қалыптастыру. Осының бәрі сайлауалды бағдарлама мен кедергісіз келешек жобасының негізгі бағыттарының бірі. Әйелдер қанатының атынан балаларға барлығына сыйлық сыйлап, ол рюкзак ішінде тәтті өнімдер бар, су, сол балаларға кішкене қуат берсін деп осы жарыс кезінде сондай сыйлықтар сыйладық. Балалар өте көңілді, бір-бірімен танысып осы жарыстарға қазір мінекей кірісіп кетті. Дәл осындай фестиваль Жамбыл облысында да өтті. Сайысқа облыс орталық мен аудандардан 32 команда қатысып, жеңіл атлетика, боча және эстафета сынды спорт түрлерінен сынға түсті. Жеңімпаздар республикалық байқауда өнер көрсететін болады. Мен бүгін боча спортқа келдім. Боча спорты 2 жылдан асып қатысатын. Осы спорт маған ұнайды. Командамен бүгін жарысқа келдім. Бүгін жеңемін, көрінемін жақсы. Қымбатты көрермен, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Хабарымызды әрі қарай спорт жаңалықтары және ауа райы жалғастырады. Аман сау болыңыздар.